әлемге қалай жауап қататыныңызды саналы түрде қадағалаңыз. Мыңдаған жылдар бойы адамзатты, ғалымды да, ойшылды да, қарапайым пендені де мазалаған бір сұрақ бар. Бізді өзіміз ететін не нәрсе? Бір мұны тұқым қуалайтын қасиетке, яғни дынықы мен эволюция заңдылығына телиді. Адам тағдырын сол белгілейді дейді. Енді бірі ата-анамызды алға тартады. Кім тәрбиелесе, соның қолтаңбасы бәрінен терең дейді. Үшіншілері айналамыздағы орта мен өмір жолындағы соққылар мен сәттер бәрін айқындайды деп сендіреді. Алайда, шын мәнінде бұл пайымдардың ешқайсысы түбегейлі жауап бола алмайды. Өйткені олардың бәрі адамның тағдырын сыртқы жағдайға байлап қояды. Бұл детерминизм, яғни бәрі сырттан басқарылады деген көзқарас. Ал жоғары нәтижеге жеткен адамдар бұл дүниені өзгеше көреді. Олар бір нәрсені анық түсінеді. Біз бүкіл әлемді басқара алмаймыз, бірақ өз-өзімізді басқаруға қабілеттіміз. Адам мен аңның айырмасы да осында. Жануарлар сыртқы жағдайға бағынышты. Не көрсе де соған еріксіз ереді. Ішкі түйсік қалай бұйырса, солай әрекет етеді. Адам болса, тоқтай алады, ойланады, таңдайды. Осы таңдау еркі адам болмысының асыл өзегі. Міне, осы қабілет өзіне есеп беру, жауапкершілік алу, алдағы қадамды өзін шешу проактивтілік деп аталады. Ал бұл өте тиімді адамдардың ең алғашқы әдеті.